Талғатова, мен Бейнеу гимназиясының оқушысымын және Арқат фракциясының лидерімін. Және де өзімнің сөзімнің басын әркімнің өз ойы бар, бірақ ақиқат жалғыз деп бастағым келіп тұр. Әрине өзімнің ойымның басын сіздерге бірінші қарсылық пікірімнен бастап кетейін. Сіздерге менің екінші спикерім жаңа сұрақ қойған болатын, бірақ біз сұрағымызға нақты қанағаттана алған жоқпыз, яғни қанағаттандырарлықтай жауап ала алмадық. Екінші айта кететін жайт, сіз айттыңыз жаңа лудомания бұл ақша ұрлау дедіңіз. Бірақ лудомания біздің түсінік бойынша бұл тәуелділік, яғни құмар ойынға тәуелділік. Бірақ лудомания ешқандай да ақша ұрлау емес, қателеспеңіздер. Және келесі, сіздер айттыңыздар, балалар үйінде жетімдер қалып жатыр, көптеген жұптар ажырасып жатыр дедіңіздер. Бірақ нақты факт көрсеткен жоқсыздар. Мысалы, Қазақстанда 350 мың адам құмар ойынға салынып жатыр. Олардың орташа қарызы 10 миллион теңге, немесе қазіргі таңда 10 жұптың жетеуі құмар ойынның кесірінен ажырасып жатыр десеңіздер, мен бұл сіздің факттарыңыз, яғни аргументтеріңізді қабылдар едім. Бірақ сіздер олар айтпағандықтан кешірерсіздер, мен сіздердің бұл аргументтеріңізді қабылдай алмаймын. Жалпы, ең бірінші құмар ойын деген сөзге түсінік бере кететін болсам, құмар ойын бұл ақша, түрлі асыл жиһаз, мал салып ойнайтын карта, яғни адамның өзінің жеке шешімімен, яғни ерікті түрде, саналы түрде ойнайтын ойынның түрі. Яғни құмар ойын жай ғана уақытыңды қызықты өткізу үшін пайдаланатын ойын. Ал көптеген адамдар қазіргі таңда оны үлкен проблемаға айналдырады. Бірақ біз олай есептемейміз. Яғни біздің палата құмар ойындарға тыйым салмау қажет деп есептейді. Неліктен? Ең біріншісін айтайын. Құмар ойын бұл бұрында да қазақта болған ойынның түрі. Оған мысал ретінде айта кететін болсақ, бұрын қазақ халқында төрт асықтың, яғни кәдімгі асықтың өзін құмар ойын деп атаған. Тіпті лақтырғанда бөкшік деп салады ғой. Неліктен? Өйткені адамдар өз уақытын өткізген және сол арқылы мал сауып ойнаған. Бірақ бұдан біздің қазақ халқымыз ешқандай да бір зәбір көрген жоқ. Өйткені олар өздерінің уақыттарын қызықты өткізді. Және оның қатарына көкпарды аламыз. Яғни көкпарға адамдар көптеп ақша салып ойнады, әлі күнге дейін ойналып жатыр. Яғни оның өзінде бір адамның өміріне үлкен қауіп әкелетін ойындардың түріне жатқызғанымыз келе ма? Меніңше жоқ. Және де олимп ойындарына келетін болсақ, олимп ойындарының кезінде де көптеген адамдар көп ақшаларын салды, және соның кезінде сондай процестер жүрді, бірақ оның өзі көп адамдарға былайша айтқанда үлкен зардабын әкелген жоқ. Әрі қарай кететініміз, біз айтып жатырсыздар ғой, Қазақстанда тыйым салу керек деп. Бірақ Қазақстанда тыйым салған бұл Қазақстан Республикасында ешқандай да тиімді емес, керісінше шығып болып бар. Сіздер айтып отырсыздар, жауып тастау керек деп, бірақ жауып тастаса, адамдар қазір 21-ші ғасыр, адамдар басқа да шетелдерге шығуға, немесе үйде отырып онлайн гаджеттер арқылы ақша төлеуге мүмкіндіктері бар. Яғни, ұтылған ақшалардың көп бөлігі Қазақстанның бюджетіне емес, басқа мемлекетке түседі. Оның өзі үлкен минустарының біріне жатады десек те болады. Және де бір несін айта кетейін, біз осы күнделікті түсіп отыратын пайданың 12% мемлекетке салық болып түседі. Яғни ол арқылы көптеген пайда түседі деген сөз ғой. Ал ол шетелге кететін болса, керісінше бізге үлкен мысалы айтқанда минус болады. Және де егер біз барлық құмар ойындарды жауып тастайтын болсақ, жаңағы айтқан түрлі онлайн сайттар арқылы заңсыз басқа адамдардың істеп отырған құмар ойындарына көптеп қатысуы мүмкін жастардың, яғни жас шектеуіне қарамай, ешқандай тексерістер болмай, оның өзі үлкен қауіп-қатердің біріне әкеледі. Одан да біз бақылау енгізіп, мемлекетте кәдімгі заңды құмар ойындарда қалдыратын болсақ, керісінше жаңағы көптеген суицид басқалардың алдын ала аламыз. Әрі қарай оған мысал ретінде біз Американы алайықшы. Америка 48 штатына жаңағыдай тыйым салған болатын құмар ойындардың түріне. Бірақ қазіргі таңда 2 штатында ғана тыйым қалды. Ол арқылы ол мемлекетінің экономикасын көтерді және заңды құмар ойындардың санын көбейтті. Жапқаннан гөрі заңды түрде ашқан өте жақсы шешім деп ойлаймыз. Және де Америкада, мысалы, Американың практикасын алатын болсақ, ода адамдар жай ғана уақытын өткізу үшін, отбасымен демалу үшін казино клубтарына барады. Сол арқылы уақытын қызықты өткізіп, жай ғана үйлеріне қайтадан оралады. Мұнда тұрған еш нәрсе жоқ деп ойлаймыз. Және де осы құмар ойындар ойнау арқылы адамдар
эндорфин гормоны бөлінеді, яғни адам өзін бір сәтке бақытты санайды. Және де бизнес ретінде біз оны қолдансақ болады. Назарларыңызға рахмет. Сізге де өте үлкен рахмет. Ортаға үкімет спикер шақырамыз. Сөйлеу уақытыңыз 5 минут. Жалын Қарсапан керемет келісімдеріңіз. Санасыға барша дебатшылар қауым, төреші, қарсыластарым және менің бірінші спикер. Енді мен сөзім басын контраргументтен бастағым келіп тұр. Оппозиция тарапынан бірінші спикері айтып келді. Екінші спикері сұрақ қойды. Сіз статистика келтіре аласыз ба деді. Мен оны тавтология болмасы үшін екінші спикер ретінде шығып, енді статистика келтіріп отыр. Қарайтын болсақ, мемлекетімізде 2022 жылдың 3676 суицидтің 20% осы құмарлықтың кесірінен. Құмарлықтың кесірінен дегенде қалай? Адам құмар ойын ойнайды. Ол адам сол құмарға кірген адамдардың жалпы қарызы 10 миллионнан астам. 10 миллион теңге біреу үшін көктегі ақша. Біреулерді қарайтын болсаң, үйінің өзі 10 миллион тұрмайды. 2-3 миллиондық үйде жалдап тұрып отқан адамдар бар, үйсіз. Ол деген көп ақшада өмірінде таба алмайтындай болып көрінеді біреулерге. Сол үшін адамдар не істейді? Ең басты, ең танышы суицид дейді, өлімге тырысады. Сосын айтты, ол кісі айтты, оны саналы түрде ойнайды деді. Қабылданбайды. Оны еркін түрде, саналы түрде ойнайды. Еркін түрде ойналатын ойын ол қалай лудоманияға жалғасады? Лудомания дейтін типа тәуелділікті адамдар жолғызға тәуелділік бар. Мен мынанша миллион қарызға кіріп кеттім, осын альбом шығармай қоймаймын деп кіріп кетеді түбіне. Сосын саналы ойын ол лудомания дейтін ауруды қарайтын болсақ, оны емделу үшін қазіргі таңда адамдар 10-15 миллион қаражатын бар, қаншама ақша бар, сол лудоманиядан емделу үшін емделіп жатқан адамдар бар. Ол да бір азарттың түріне ешкім жетпеген. Бұл айтады ғой, құмар ойын құрдымға келеді деген осы сөз ғой жалпы айтқанда. Сосын былай деді, көкпар дейді да, көкпарда құмар ойын ғой дейді. Көкпар дейді қаралсақ, футбол жарыстары ғой, сол сияқты. Футбол жарыс мысалы, ойнайсың бір бәйгеге, бір ұтысқа, мысалы көлікті келіп жатыр ма, көлікке бәрі жарысы ойнайды. Ол құмар ойынға жатпайды ғой, қарап тұрса, оған ақша тігіп отқан жоқ. Футболда да футбол ойнайды, мысалы ұтқан командаға приз 500 мың. Жайдарман бар мысалы. Жайдарманда приз миллион, кім чемпион, соған приз. Мысалы дебатта кім чемпион, соған кубок деген сияқты ғой. Сосын пайдасын, бұл кісі айтып кетті да, құмар ойынға тыйым салмағанның қабылданбайды. Құмар ойынға тыйым салмағанның пайдасын түсіндірген жоқ, не пайдасы бар екенін, сосын не үшін тыйым салмау керек екенін жеткізген жоқ. Ол кісі айтты, Қазақстанға 12%